Коронавирус жұқтырған дәрігерлерге үстемақы төлеуді комиссия шешеді. Бұл туралы Денсаулық сақтау министрлігінің ресми өкілі Диас Ахметшәріп мәлімдеді. Бүгінде аймақта әкімдік қызметкерлері, кәсіподақ өкілдері, қоғам белсенділері мен Денсаулық сақтау басқармасының мамандарынан арнайы топ құрамы жасақталып жатыр. Эпидемиялогиялық тексеріс нәтижесі бойынша әр дәрігерге қатысты шешімді солар шығарады. Айта кету керек, бүгінде қауіпті дертті жұқтырған ақ халаттылардың саны 900-ден асып кетті. Олардың жартысынан көбі науқастармен тікелей байланысқа түскен инфекциялық немесе провизорлық стационарлардың қызметкерлері емес. Эпидемиялогиялық тексеріс аяқталып, оның нәтижесі комиссияға беріліп, тағы жолын сындырып, комиссияның шешімін күтейік. Сол комиссия өз шешеді. Бұл әділ шешім болады деген ойдамын. Комиссия өзі айқындайды. Мына дәрігерге осынша үстемақы, мына медперсоналға, медбикеге осынша үстемақы, ол жаңағы тексерістің қорытындысы бойынша өздері шешеді. Есте болса, кеше алматылық бір топ дәрігер коронавирусты қасақана жұқтырды деген айыптаумен келіспей, президенттен араша сұрап хат жолдаған болатын. Бүгін олар қызмет еткен орталық қалалық клиникалық ауруханаға қайтадан жаңа басшы тағайындалды. Жарты ай бұрын ғана медициналық мекемені басқаруға тағайындалған Марат Абдуллаев уақытша жұмыс істеу қабілетінен жоғалғандықтан қызметтен шеттетілді. Айта кету керек, аурухана Алматыдағы ең ірі ошақтардың бірі саналады. Мұнда тіпті буфет қызметкерлері мен күзетшілер де вирустық инфекцияны жұқтырып отыр. Аталған фактілерге байланысты жүріп жатқан эпидемиологиялық тексеріс қорытындысы алдағы уақытта белгілі болады.